қарулы дау-жанжал кезіндегі тұлғалардың құқықтарын қорғау. Қарастыратын мәселелер. Соғысқа қатысушылардың құқықтық мән-жайлары, науқастар мен жаралардың құқықтық жағдайлары, әскери тұтқындағы режим. Соғысқа қатысушылардың құқықтық мән-жайлары. Бірінші сұрақ дәрістің. Халықаралық құқық ережелеріне сәйкес, соғыс оты туындай қалса, сол мемлекеттердің қарулы күштерінің арасында ғана жүргізілуі қажет. Ал бұл қақтығыс соғыстан азаматтық халық зиян шекпеу керек. Осыған байланысты, халықаралық құқық қарулы күштерді соғысқа қатыспайтын жай халықтан бөліп қарайды. Комбатанттар ғана соғыс күшін пайдалануға құқылы деп танылады. Комбатанттар дегеніміз кімдер? Комбатанттар дегеніміз ол соғысып жатқан мемлекеттердің қарулы күштерінің әскери мамандарды, командирлер мен тұрақты әскери құрамында әскери ант алған қызметшілерді айтады. Соғыспайтындарға соғысушы жақтың қарулы күштері құрылымы мүшелеріне заңды түрде жататын күрес әрекеттерін табысқа жетуіне жан-жақты көмек көрсететін жеке құрамда жата алады. Соғыс кезінде жатпайтындар да болады. Мысалы біздер партизандар мен жергілікті көрсетуші адамдарды айтуымызға болады. Олар өз елдерінің патриоттары. Бұл туралы біздер мәселен тарихтағы 1941 және 45 жылдардағы соғыс кезіндегі партизандар операциясын айтуымызға болады. Оған дәлел ретінде мысалы Краснодон қаласындағы жас гвардияның ерліктерін айтуға болады. Мысалы ол кездегі жасырын түрдегі партизандардың, жас балалардың, жас жеткіншек комсомол балалардың әскери қатарында бола отырып өздерінің ерліктерін көрсетуге болады. Міне осындай мәселелер соғысқа қатысушылардың құқықтық мән-жайларын негізінде көрсете алады. Дәрісіміздің негізгі екінші сұрағы бұл науқастар мен жаралардың құқықтық жағдайлары. Өздеріміз білетін Женева конвенциясының негізгі мәселесі бойынша 1949 жылы 12-ші табында Женева конвенциясының 4 бабы негізінде мынадай мәселелер қарастырылған еді. Біріншісі бұл армия құрамындағы жауынгерлердің соғысқа қатысқандардың жаралылар мен аурулардың қарау күтімін жан сақтау туралы. Екінші мәселесі бұл соғысқа қатысудың нәтижесінде жараланған және ауруларды, сонымен қатар әскери құрамдағы жауынгерлердің теңіз бетінде корабль апатынан зардап шеккендердің қарау күтім жағдайларын жақсарту туралы. Үшіншісі әскери тұтқынға түскендерге дөрекілік көрсетпеу. Төртінші мәселе бұл соғыс кезінде тұрғындарды қорғау туралы мәселесі. Бұл мәселе жөнінде 1-ші Женева конвенциясының 1-ші қосымша хаттамасына сәйкес халықаралық сипаттағы әскери қақтығыстан азап шеккендерді қорғау туралы мәселе қарастырылған еді. 1-ші Женеваның тағы да 2-ші қосымша хаттамасына сәйкес халықаралық сипаттағы әскери қақтығыстан азап шеккен немесе халықаралық емес сипаттағы әскери қақтығыстан азап шеккендер туралы қорғау туралы мәселе өз алдына негіз болып саналды. Тұрақты әскери құрамында болған жауынгерлер жараланып немесе ауру салдарынан саптан шығып қалған жағдайда оған сый, моральдық немесе физикалық қол сұқпаушылықтың қорғалу қамтамасыз етілуі керек. Ол туралы біздер алдыңғы сабақтарда, алдыңғы дәрістерде айтып өттік. Халықаралық құқықтағы негізгі қағидалар негізінде 7 қағиданы қарастырдық. Сол қағиданың негізінде мысалы адамдарды қорғау және адамдардың құқықтарын қорғау туралы негізгі қағида ретінде айтуымызға болады. Келесі айтым келет, бұл қарсылас әскерінің жауынгері саптан шықса, онда өз еркімен тұтқынға түссе, ондай жағдайда оларды өлтіруге, денесіне жарақат жасауға, сол жарақатты мысалы жаңағы жарақат салудан негізіне тыйым салу қажет. Одан кейін тағы да айтқым келеді, жаралар мен аурулар қарсылас жақтың қол астында билігінде болса ғана, оны медициналық қарау күтімімен қамтамасыз етуге міндетті. Медицина қызметшілері де қарсылас жақтарды міндетті түрде қорғаумен қамтамасыз етуге міндетті. Қызыл крес және қызыл крес жарты айдың белгісі бойынша барлық мекемелер, бұл ұйым Женева конвенциясының негізгі тұрақты негізі ретінде барлық азаматтарды өз алдына қорғауға тікелей міндетті. Және сонымен қатар олар халықаралық құқық нормаларымен қорғалады және оларға сый құрмет көрсетуге негізгі міндеттіміз. Дәрісіміздің үшінші сұрағы әскери тұтқындағы режим.
1949 жылғы 12 тамызына сәйкес әскери тұтқындармен айналысу туралы Женева конвенциясы дипломатия конференциясында өз мәселесін негіз етіп алынған еді. Бұл конвенцияда мынадай мәселелер айтылған. Бірінші, келісім жасаушы тараптар осы қабылданған конвенция талабын міндетті түрде сақталуын талап етеді және оны орындауға міндеттеме береді. Егер соғыстан бұрын немесе соғыс басталған кезде де конвенция талабы орындалуға міндетті болып саналады. Және бұл жөнінде келісуші тараптар сол міндеттерді сақтауға да міндетті. Егер соғысып жатқан жақтардың бірі бұл конвенцияның келісімінің мүшесі болатын болса, онда соған байланысты осы конвенцияның бүкіл мәселелерін, оның ішіне жаңа баптарын сақтауға міндетті. Одан кейін тағы да айтқым келеді, әскери тұтқындағы негізгі режим мәселесін қарастырғанда біздер міндетті түрде халықаралық құқықта әскери тұтқын мәселесін қарастырамыз. Әскери тұтқын дегеніміз не? Өзіміз алдыңғы сабақта өткенде халықаралық құқықта әскери тұтқын дегеніміз бұл соғыс майданында қолға түскен әскери адам, немесе ол партизан, немесе қарсыласу қозғалысы мүшесі болып саналады. 19-шы ғасырға дейін соғысу жақтар тұтқындардың жағдайы, олардың алмасуы және тағы да басқа мәселелер өзара келісім жасау арқылы шешіп отырған мәлім. 1899 және 1907 жылы аралығында халқара ГАГА конвенциялар соғыс тұтқындары мәселелерін қарастырған еді. Бірінші дүниежүзілік соғыстан кейін 1929 жылы өткен Женева конференциясында оған кейбір өзгерістер енгізілген еді. Мәселен, айтатын болсақ, бұл конференцияларда қабылданған халықаралық құқықтық нормаларға сәйкес тұтқындарға және оларға тұтқындаушыларға адамгершілікпен қарау қажет. Оларды қорлауға, жәбірлеуге, өлтіруге, олармен тәжірибе жасау арқылы құрал ретінде пайдалануға болмайды. Тұтқындаушы мемлекет тұтқындарды тегін асырап сақтауға, қажет жағдайда медициналық көмекпен қамтамасыз етуге міндетті. Олардың тек қару-жарағы ғана алынып, киімдері, жеке заттары, оның ішінде мәселе айтатын болсақ, ақша, құжаттар, фотосуреттер өздерінде қалдырылады екен. Сыртқы әлеммен байланысуға, оның ішінде хат жазуға, телефон арқылы байланысуға, сөйлесу немесе ақшалай заттай сыйлық алуға рұқсат етіледі тұтқындарға. Тұтқындарды, оның ішінде мысалы офицерлерден басқасын әскери мақсатқа жатпайтын әртүрлі қара жұмыстарға пайдалануға болады. Ол жұмыстар денсаулыққа зиянды болмау керек және оларға жалақы төлену қажет. Жалақы тұтқынның күнделікті шығынын жауға, ал қалғаны еліне қайтарылған кезде берілу керек. Егер тұтқын жергілікті басшылыққа бағынудан бас тартса, онда әкімшілік жазалауға немесе сотқа тартылуы мүмкін. Тұтқындардың құқын бұзып, оларды жәбірлеуге жол берген қызметкерлер әскери қылмыскер ретінде сотқа тартылады. Бірақ бұл конвенция шешімдері көп жағдайда орындала бермейді. Мәселен, 2-ші дүниежүзілік соғыс жылдарында фашистік Германияның тұтқындарға жасаған өлімді өлімші етіп көрсеткен жан қиярлық мысалы азаптары. Бұларды мысалы есімізге түсірсек, онда Германия концлагерінде миллиондаған соғыс тұтқындарының жойылып жіберілгені, мысалы еврей халқына геноцидтік көктемшілік жасаған. Бұлардың бәрі де мысалы тұтқындарға көрсеткен ауыр зардаптарын біз талай-талай бұқаралық ақпарат құралдарынан да, кинофильмдерден де, документалды фильмдерде көрген еді. Міне сондықтан да осы мәселелерді есімізге сақтауымыз қажет деп ойлаймын. Енді дәрісімізге сәйкес қосымша нормативті құқықтық құжат ретінде, қайнар көз ретінде сендерге азаматтық қорғау туралы 2014 жылғы 11 сәуірде Қазақстан Республикасының заңының қарастыруымызға қарауларына қарауға болатынын айтқым келеді. Ондағы негізгі мәселе мысалы бейбіт уақытта азаматтық қорғаныс әскери бөлімдерін қолдану қағидалары туралы және сонымен қатар әскери тұтқындарға көрсетілген көмек туралы негізгі баптарын көрсетіп, сол баптарды өз алдына оқып, қарап қайталауларына, семинар сабақтарына қарап қайталауларына толық мүмкіндіктерім бар.